дей керек, Камила, мен көп қатысушылардан әңгімелеріне мынандай дүниелерді байқаймын да, яғни танысуым танысып жатыр ғой, бірақ көздерінде бір... Ой, рахмет. Танысуға дайын емес сияқты бір. Әлі дәл қазір соны көрдім, yeah, иә. Мен мысалы ботадан соны байқадым. Иә, yeah, танысып жатырмын. Бірақ аса қатты маған қазір танысықтар қажет пе деген сияқты бір сұрақтар. Міне, Анна да өзін көрсетіп жатыр, ешкіммен танысқысы келмейтін дей ма? А, танысқың келе ме? Ақылмен танысқысы келеді екен. Ақыл демекші, бір апта болды, Жанель мәселесі бойынша, оның жанкүйерлері кәдімгі көптеген сұрақтар қойылып жатыр. Сол себепті бүгін бұл тақырыпты талқылайық деп шештік. Біздің сіздерге деген бір сұрағымыз бар, жарнамадан кейін қоямыз. Айран бет, қымыз бет саған. Кариямды асырай айылатын жағдайдасыз ба? Сәлден кейін. Бір болайық. Зачем нам любовь? Давай просто летать. Бэйби, я не твой. Бэйби, ты не моя. Зачем нам любовь? Давай просто летать. Әділет жұмысқа кейде ғана келеді ғой енді оңғардың орнына, иә, сол кезде осы әнді міндетті түрде қояды. Ал Құндыздың бұл сәттегі жұмысы бұл әнді естімегенсіп отыру, былай жан жаққа қарап байқайсыз ба шәке соны? Жарайды, эфирімізді жалғастырайық. Ортаға Медина мен Айса жанды шақырамыз, келе қойыңыздар. Музыкасыз. Мен кінәлімін, ренжімеңіздер. Ойы Құндызда болып тұрған шығар, баяғын еске салып жіберіп тұрмын ғой мен енді, сонымен абдырап ән қоюды ұмытып кетіп тұр ғой. Ән қоюды қалай басылады, ана тетікше қалай, не істеп жатырмын мен бұл жерде деп паника болып отыр да. Сендердің жағдайларың қандай? Неге бүгін ортаға шақырдық? Бір жағынан менің де бір сұрағым болды. Осы екеулерің жұп болғалы бері, жалпы Жанелдің кетуі бар, тағы да басқалары бар. Әйтеуір бір үнемі сендер ортада болған кезде талқыланатын тақырып сол Айса жанның тұрақсыздығы, сенің жаңағы Жанелдің жолымен жүруің, бүкіл негатив. Әйтеуір бір бақытты болыңдар, шайналайындар, бәрі сендердің қолдарынан келеді, махаббат бар ғой араларында деген сияқты, тіпті көрермен тарапынан да пікірді сирек көремін. Жоқ десем де болады. Иә, сізбен толықтай келісемін. Негізі бізде қазір сыртта екеуміз ара қатынасымызда барлығы жақсы, екеумізде бірімізді түсінеміз, гармония сондай болып жатыр да. Бірақ ең маңыздысы анау оннан кейін Айс қайғырмайтын болыпты басқа. Күшті өзгеріс. Жоқ, иә, рас. Нақты қайғырмайтын болдың ба, жоқ әлде әлеуметтік желіге салмайтын болдың ба? Жоқ, қазір никакой грусть ішімде жоқ. Бір бұрында бір пустота ретінде, оннан кейін бір грустный депрессивный өлеңдерді шығарып или бір картинкалар шығаратын едім. Қазір наслаждаюсь моментом. Білмеймін, бәрі ұнаватыр, бәрі керемет. Тіпті жаңағы өткен жолғы Медина шайының жарысында да, иә, бірге тәтті бәріш жасағандарың кімнің ойы болды, кімнің жоспары болды? Бірге жасау ма? Бірге жасау дегенде Айсажан көмектесті, ортасында осылай жасап жүрейік деген сияқты қылып. Маған негізі приятно болды. Еш ана видео жасап қалған ғой фан-страницалар, Айсажан прям уайымдап бүйтіп қарап отырады, жаңағыдай давай давай деп, андай жүрегімнен жүре кетесің андай көрсем. Енді мен үшін уайымдайтын біреу бар дейсің ғой, бірақ дей келе кімнің ойы болды, жүр бірге жасайық. Түсінгенім бойынша көп адамдар былай ойлап қапты, бір үйде екеуі тамақ жасап жатыр деп. Солай болды. Енді үй екені белгілі ғой, кухня болғаннан кейін, иә, Айсыран тарапына идея болып бірге жасайық, сол давай мысалы көмектесіп. Үйде кімнің үйінде жасадыңдар? Айсыржанның үйінде? Айсыржанның үйінде емес. Сенің үйің емес қой ол. Жоқ, біз кішкентай кезімізде мен айтқан едім ғой, ағаларымның үйіне өскен деп, тәтем сол үйде жасағанын болаттық. Сенің ағаңның үйінде? Иә. Жоқ, ол бір ойлап қалмаңыз, бір екінші үй деп, ол менің де үйім деп есептеледі. Өйткені мен ол жерде 10 жылдан көбірек өскен, как мен үйім ғой негізі. Қазір просто подстава болды сол кезде менде. Қандай? Үйде ағам ғана бар деп сөйтті де, ағам бар, соның невестасы бар деп, оказывается үйінде атасы бар екен. Ой, ау еще. Ұялып ана жақта бет мұздар. Таныстың, сәлем салдың? Сәлем саған жоқпын, түсінген жоқпын, ұйғырша сөйледі. Үйінде целый бәрі ұйғырша сөйледі, мен ғана қазақша. Неге ол үйге бардыңыздар? Өйткені ол жерде
енді просто? Қалай просто? Жоқ, қызық, сенің үйің бар, Мединаның өзінің үйі бар, Мәриямның үйі бар деген сияқты. Мәриямдікіне басында барам деп ойлаған, бірақ та енді Мәриям екеумізде сайысқа түсіп тұрғаннан кейін біріміздің затымызды көрмей қояйық деген тарапмен. Мен мойында салайын. Негізі ол мен жоспарым болған, кішкене ата мен Медина таныстыру үшін. Бәсе, сен айтпайсың ба енді? Соны мотивация ретінде Медина торт пісіретінін білгеннен кейін, а мен үй кухняда бәрі бар да, ол кухняда. Посуда, масуда и атам болған сол жерде тұрады. Тұрады и сол үшін атамен таныстырды. Сенің анаңның хабары бар ма бұл жайлы? Барғаннан кейін бірақ білді. Не деді? Дұрыс емес деп айтты. Мен де өзім мойындаймын ол дұрыс емес екенін, ер азаматтың үйіне барғаным. Сол жай атасы бар екен үйде, ұйғырша сөйлесті. Ұйғырша мына қыз неғып жүр сенің қасында деген шығар мысалы. Жоқ, ата не үшін келді мына жерде? Ата өз не ұзату болған жоқ, не ештеңе болған жоқ, босағамызды аттап атыр деген шығар, қайдан білесің? Бәлкім я сөйтіп айтқан шығар. Жоқ, атам көрді ғой мына жерде ұсыныс жасағаннан кейін, сол үшін атам наоборот қуанды ішінде. Өткен атам жасы кіші емес та, уже үлкен 85 жаста кірген. Ұсынысты қабылдаған жоқ. Ну, бірақ все равно енді қабылдайды ғой уақыт келгенде, Шахмырза. Мен бірдеме түсінбей отырмын ба, Медина әлем өзгеріп кетті ме, түсінбедім. Қалай? Негізі мен маған да біртүрлі біртүрлі болса онда неге біз бұны талқылап отырмыз? Негізі былай ғой, мысалы менің мысалы белгілі бір ұстанымым бар. Мен мысалы алкогольдік сусындар ішпеймін деп мысалы елге жариялап осындай ұстаным ұстасам, содан кейін кәдімгі маскүнем түрінде негізі иә мен ішпеймін негізі деп отыра алмаймын ғой. Мен ұстанымым болса ішпеуім керек, болды, бітті. Маған Айсажан айтқан кезде үйде ешкім болмайды деген сияқты. Өйткені мен яғни Айсажан сені ешкім жоқ үйге шақырса бара бересің. Жоқ, ағам мен біз ағасы бол. Ойба, Шахмырза. Жоқ, олай емес, Шахмырза. Ағам мен соның невестасы бол дедік. Невестасы, иә. Не өзгертеді бұл? Түсінбедім. Өйткені менің үйім қаскелеңде. Мен үйге жетем дегенше сағат. Тұра тұр, сенің мысалы абыройыңмен қаскелеңге 40 минут ұзағырақ жол жүру, екеуі таразыға түскен кезде 40 минут кептелістің жолы қиынырақ болып тұр. Бірақ ол наоборот жақсы емес па, Шахмырза, что менде серьезный ойлар Мединаға, что мен атаммен таныстырып келді. Что у меня серьезный намерение. Сол қауіпті, серьезный намерение болмай қалуы мүмкін, және болмай қалған күннің өзінде бұл жабысады ғой саған, сен түсінесің ба? Иә. Сен яғни өзіңе шегінуге жолдардың барлығын кесіп өртеп жатсың. Жоқ, енді тағы да Айсажанның тәуелділігіне бара жатсың. Тәуелділігіне? Енді Айсажан қазір осы қадам, ол үшін оның мұрты да қисаймайды, ештеңе болмайды. Жоқ, мұрты қисаймайды оның. Бірақ сенің кәдімгі ертеңгі келесі қадамдарыңды ойласақ, мен білмеймін, енді жігіттер барлығымыз иә бір түсінікте жүрген шығармыз иә. Ертең мысалы Медина мен Айсажанның арасында бірдеме болмай қалды, әйтеуір бұл дара қатынастар тоқтады делік. Содан кейін мысалы сен Мединаны қарастырып ата анаңның алдына алып келген кезде ана Айсажанның үйінде жүрген қыз ғой деген шешуші бір фактор бола ма? Жоқ, бұл біз үшін қазір енді қатысушылар неге үндемей отыр білесіз бе? Өйткені таңғалатын жағдай емес. Алдында неге сендер бұны нормаға қалыптыр дүске айналып жатыр қалыптыр дүске айналып кеткендей болып кетті біз үшін. А кім ондай жаңағы сендерге нұсқаулық берді? Кім айтты? Енді 24-ші жылы Қазақстанда қазақи дәстүрде қыз кәдімгі жігіттің үйінде үйленбей жатып некесіз ештеңесіз әйтеуір бір кеше танысқан жігіттің үйіне бара берсін деген ұстаным қашан қалыпты болып кетті сендер? Өйткені алдында біз қанша рет айттық, Жанелді үйіңе барып таныстырдың емес пе? Үйіңе шақырып бірге тамақ ішіп сол кезде де ата анаңмен таныстырдың да? Ол кезде де біз қанша рет айттық, бірақ ол нәрсе тиген жоқ. Сол қателікті екінші рет қайталап жатсың. Енді айта-айта. Және сенедің ғой, иә, мысалы Жанелге кішкене болса да бетіне басқан қалай сен мысалы? Ешкім болмаған жігіттің барып, отбасымен танысып, ал енді қазір Жанел қайда, ол қайда? Жоқ, Шахмырза, Жанелді мен тек қана қарындастарыммен таныстырғам. Жоқ, Жанел үйіне кірді ғой, соны айтып жатыр. Енді үйде енді так и так бір қатысушы шақырса барамыз ғой. Енді бұл жерде менің ойымша құрбы ретінде үйде отырған ештеңке жоқ. Бірақ мен тұр, қалай қарындастарымен Жанел анасымен таныстың? Енді иә. А, танысты ма анаңмен? Танысты дегенде иә. Бірақ ол үйде болған жоқ. Біз ресторанда танысқан. Яғни Медина. Бұған дейінгі әңгімелер басқаша болған, Шахмырза. Қазір басқаша болып отыр. Мойындап қойды ма? Мойындап қойды, иә. Байқамай.
Негізі анам жүді көрген жоқ, тек қана қарындастарым болған деп айтқан еді бұған дейінгі ақпаратты. А, ол кезде де серьезный намерение болды ғой. Енді жоқ әлде әр көрінген қызды анаңмен таныстыра бересің бе? Әр қызды емес. Просто сондай жан білмеймін. Мен отбасым, мен... Яғни сен үшін бұл бір тіпті, яғни маңызды деп түртіп алатын да жағдай емес. Ал сен үшін бұл... Маңызды нәрсе. Мен түсіндір кетейінші, неге ол үйге бардыңыз? Мен бұл сұрақты қоймайтын едім, егер бұл жауапты білсем. Өйткені мен кеше бұлай ойлап қалдым. Негізі бар ғой, көп көрермендер жаңағы тіпті маған жазған кезде де, мыналар бір-бірінің үйінде жүр ғой деген кезде. Мен кәдімгі көрермендерді нетіп жібергем кәдімгі кішкене. Ол бір кондитердің несі? Иә, өйткені Алматы қаласында сондай бір орталықтар болады. Сол жаққа барасың, ақшаңды төлейсің. Ол жақта кәдімгі сауда орталығының ішінде асхана, ас үй жасап қойған. Сол жақта жаңағы техниканың жарнамасы ретінде. Сол техниканы қолмен ұстап қолданып көруге мүмкіншілік бар. Бір 10,000 теңгеңді төлесең, бүкіл заттарын қолдануға болады. Ол сонда ай жер деп сендер дақтап жүрмін. А сен шынымен үйіңе кетіпсің. Неге бұл норма? Неге бұл норма сен? Жоқ, мен үшін норма емес. Мен түсіндір кетейінші, не үшін барғанымды. Мариямдікіне не үшін барғанымды түсіндірді. Жарайды, Мариям сенің бәсекелеске, бәсекеге қатысқан қарсыласың. Сестрам үйінде болмады. Менде үйінің кілті болған жоқ. Ол қаланың басқа бір шет. Алматы қаласында 10-15 мың теңгеге сауда орталықтарында жалға берілетін асханалы ас үйлер бар деп отырмын ғой мен саған қазір айтып отырмын. Ақшаң болмай қалды ма деп тұр ғой, Медина ақшаларың жоқ па деп тұр, соны сұрап тұр ғой. 10-15 мың теңге қалталарыңа түспей қалды ма деп. Білмеймін, мен ойымша. Енді сенің абыройыңнан қымбат емес шығар ия 10 мың теңге. Абырой түсіп кеткен жоқ қой шақ. А неге түспеді? Түспеді, мен ойымша түспеді. Мысалы, Жанелдің абыройы түсті ме, қалай ойлайсың? Ол да түспеді Жанелдің. Жоқ, түспеді абырой. Үйіне болды қонақта. Қазір екеуі екі жақта. Шақырда это же лучше, чем юртаға апарған шақырларды. Ертең сенің ағаң, туған ағаң бар болса, Жанелді алып келем десе, анаң бетіне баспай ма? Баспайды, мен анам баспайды. Сенің анаң. Мен анам баспайды. Білмеймін. Жанелді енді ішін білмеймін, Шақмырза. Басады ғой, е? Қалай білмеймін? Білесің ғой басатынын. Иә, басады. Қылт ете қалса басады ғой. Иә, басады. Сендер бір-бірлеріңе әйтеуір қай жерден шалынып қалады, мен қазір сол әлсіз тұсынан ұрайын деп күтіп отырасыңдар ғой. Отбасылық өмірдегі бір-бірін жақтырмаған адамдардың өмірі де тура сондай. Маған бір себеп берші сені жамандайтын дейтін. Және осы себептерді үйіп төгіп беріп отырсың ғой, жауларының қолына оқ беріп отырсың ғой. А сіздер неге ренжіп отырсыздар? Сіздер қалай ойладыңыздар? Шахмырза жеті маусым бойы біреудің жаңағы жігіттің табалдырығын аттаған қыздарға ешқашан түсіністікпен қараған емес. Жалпы бұл тақырыптар үлкен триггер бұл кісі үшін, иә, мысалға үлкен кәдімгідей бұндай дүниенің қалыпты үрдіске айналып кеткені кеткенін қаламайды жалпы, барын салады сол үшін. Және қазір сіздерге келген кезде, а жарайды, барыпсың ғой атасының үйіне деп айтады деп ойладыңыздар ма жалпы, айтыңыздар? Жоқ, бірақ біз жеке болған жоқпыз. Ол жерде үлкен атам бар. Мен маған өзіме приятно болды, что Медина мен атаммен таныстырды. Демек сен Айсажанның отбасымен бірге, мысалы, Мальдив аралдарына саяхатқа да бара аласың. Дұрыс па? Неке болмай жатып па? Иә, дәл ертең мысалы. Жоқ. Неге? Тура сол жағдай ғой. Локация ауысады тек қана. Ол жақта да ата-анасы болады, мысалы Айса жанның. Ол жақта енді шетелде болғаннан кейін мен ол жақта үйім жоқ қой менің. Сен Айса жанның шаңырағында сенің не бөлмең бар ма? Қонған жоқ қой мен. Локация ауысқан жоқ, ештеңе ауысқан жоқ. Неге біреуіне барасың да екіншісіне бармайсың? Ана жақта өз үйіме кетіп қала алмаймын, мына жақта кетіп қалдым. Соған дейін кетіп қалу керек еді ғой, Медина жан. Ол үйге не үшін бару керек еді? Мына жерде сенің үйің бар ғой. Тортты өз үйіңде өзіңнің анаңның көмегімен жасамадың ба? Мамам үйде болған жоқ тұр. Сіздердің сылтауларыңыз дайын тұрады. Әлемде туысқан таусылып қалды ма? Тәтелерің жоқ па? Шынымен де менің сестраларың жоқ па? Торт жасайтын жеңгем бар, сосын подругаларым бар. Соларға звондадым, маған көмектесіп, хотя бы видеозвонокпен түсіндіріп жіберіңдер, либо сендердікіне келейін, айтып отырасыңдар, мен жасайын деген сияқты қылған кезде маған барлығы отказали. Және екі күн танитын жігітімнің үйіне барып, атасымен бірге торт жасайын дедің. Дұрыс па? Мен ақымақ болып жүрмін ба соңғы кезде? Білмеймін, бірдемелер өзгерген сияқты, және маған бұл ұнамай жатыр.
Жанель де кезінде тура осылай отырған, қазір қайда? Және неге көп көрермендер қайтарыңдар, қайтарыңдар деп мысалы зар қағып жатыр? Ертең Мединада кетсе, онда қайтарыңдар дейсіздер ме? Бірақ әр қыз өзі үшін шешім қабылдау керек емес пе? Жарнама. Кейбір комментарийлерді оқып жатырмын жарнама кезінде. Жанелде Айса жанның үйіне бір емес, бірнеше рет барды, анасымен танысты, отбасымен танысты. Бірақ оған ол жағдайда бұндай әңгіме көтерілген жоқ деп жазып жатсыздар. Я, бәлкім орынды шығар, бәлкім ол менің қателігім шығар. Себебі мен де қатысушылар сияқты бұны бір қалыпты үрдіс ретінде қабылдауға бет бұрған шығармын. Өйткені әсіресе осы маусымда өте жиі көтеріледі бұл тақырыптар. Және бір сабақ алып жатқан қыздарды да көріп жатқан жоқпыз, иә? Ол кезде бір нақтылай кететін жағдай Шах Мырза эфирде болған емес. Бұл жерде мен ғана отырдым. Және білесіздер ме, кәдімгідей отбасы да солай емес пе Шах Мырза? Бұндай дүниелерде қыздарға бой түзететін, бетін бері қарататын ол әкелер емес пе, е? Біз деген әкелерімізден аяқ тартып, мен мынаны жасасам артық болып кетеді, бұлай істесем ұят болып қалады ау деп, анамыздың түсіністікпен қарайтын біз білеміз үнемі. Ал әкеміз деген кезде бірден бой түзейсің, е? Солай емес пе? Дәл солай бір болақ жобасында да бізде бір отбасымыз деп айтып жатамыз ғой. Бәлкім ер азаматтың болмағандығынан ондай тақырыптар көтерілген жоқ, ал мен әйел адамы ретінде оған жұмсақ қарадым. Мәселен, бүгінде Шах Мырза эфирде болмаса, мен бұл жағдайға бәлкім жеңіл қарап өтіп кететін бе едім. Бәлкім емес, нақты өтіп кететін бе едім. Және жағдай одан күрделілеу, мен осы тақырыптар қалыпты үрдіске айналғандықтан жалпы эфирден өзімді ұзақтатуға шешім қабылдадым. Неге? Өйткені Айсажан, білмеймін саған, түсінікті сөз бе, түсініксіз сөз бе, бірақ білмеймін, менің ойымша ер азаматты жалпы отбасыны анықтайтын, дәулетті, текті деген сияқты сөздерге анықтама беретін дүние ол ұстаным. Ұстаным деген принцип. Менің ұстанымым бар, мен бұндай дүниелерге үндемей жарайсың деп қарай алмаймын. Нүкте. Кімді көрсем де, бірақ сендер одан жаңағы бас тартудан бөлек тіпті соған ұмтылып жатсыңдар, жиі кездесіп кетті. Бірақ мені әр жағдайды, Медина, мен қанша мәрте айттым, я бөтенсінбеймін сені, өзіміздің қыз деп қабылдаймын. Және сен осындай жасап жатқанда, сендер осындайды ай жан мысалы киіз үйден бірақ шыққан кезде өзім арқылы өткізем мен бұны. Өзім арқылы өткізем деп 7 маусым ішінде бетімнің жартысы ағарып кетті. Менде мысалы шын мәнінде маған тікелей зиянын келтіріп жатқан психосоматикалық ауру, яғни бұл өзімен өзі ағзаның ішіндегі бар дүние, бірақ сен үнемі стрестің, үнемі бір ашулануының ішінде жүргендіктен пайда болатын кәдімгі дене пигментациясының өзгеруі. Бетімнің жартысы ақ қазір, мынау грим. Мен ойладым, мен өзіме өзім бұларға ашуланам, бұлар білгендерін жасайды. Кім үшін, не үшін күйіп ашуланып жүрсің шақ? Одан да үндемей қой дегенді таңдай алмаймын, өйткені ұстаным бар Айсажан менде. Мен бұны естейін бе, мен бұған үндемей қала алмаймын. Үндемей қалмау үшін ашуланамын. Ашуландым ба, маған зиян. Одан да өз білгендеріңді істеңдер, мен өз өмірімді сүре берейін деген сияқты шешімге сәлік қалдым. Я, бірақ үйленіп кетсек Шах Мырза. Үйленіп кетсең де, Айсажан, ең қауіптісі үйленіп кетесің, ертең күндердің бір күнінде сенің отбасындағы бір адаммен Медина ұрысса, сол отбасындағы адам өмір бойы бетіне басады осы. Менің отбасымда ондай жоқ, Шах Мырза. Сен қанша мәрте үйлендің? Ноль, бірақ мен өз отбасымды білемін. Онда айтпа бұндай сөздерді. Менің отбасым тек қана бақыт. Мен білмеймін, қазір заман сондай ма? Өзі жаңағы 10 мың теңге таба алмай жатып, миллионер болуды үйрететін адамдардың заманы. Сендер соларға барып жазыласыңдар кәдімгі, қалай миллионер болуға болады деп. Ол өзі әлі миллиондың иісі мұрнына келген жоқ. Және міне, үйленбеген жігіттің отбасылық өмірдегі бүкіл теориялардың анық анықтамасы бар екен. Менде жоқ ол әлі мысалы. Егер сендерге біреу бірдеме айтса, демек тәжірибесінен айтады деген сөздер ғой. Ата-аналарың үнемі сендерге айтады ғой, әй әттең, уақытты керге айналдыратын болса, мен мынандай дүниелерді жасамайтын едім деп. Олар да тәжірибесінен айтады ғой сендерге. Сен неге қызыңа рұқсат бермейсің мысалы? Біреудің үйінде атасымен танысуға. Жоқ, егер мен енді қазір
қазіргі уақытта менің балаларым жоқ қой, бірақ та мен өзіме толықтай сенімдім, анам да маған сенімді, ешқандай бөлінген нәрсе жоқ, мен өзім түзу жүретін қызым. Медина жан, кім айтты саған, өмірінде қателік жасаған адам сенімсіздікпен жасайды оны деп? Күмісай, сен тұрмысқа шыққанда сенімсіз болып шықтың ба? Сенімді болдың ғой, иә? Мен. Қай қыз баласы, қай ер азамат, мен ертең 2 жыл 3 айдан кейін бұл қызбен ажырасам, 2 жыл 3 ай үшін неке қияйық деп кім кетті? Некеге айтшы маған. Сенің ата-анаң ажырасамыз деп үйленді ма? Жоқ. Сенімсіз жасады ма не бұны? Екеуі де өзіне сенімді болды ғой, иә? Иә. Менің де анам сенімді болды, әкеммен бірге өмірінің соңына дейін өмір сүретініне. Бұл сенімділіктер қайда негізделген? Неден қуат алады, айтшы маған? Жоқ, енді адамға доверять етесің ғой? Ете ғой, бірақ енді айналайын-ау, бір ойбай, Айса жан айтты ма? Не сен қазір менің ағамның үйіне барасың, торт жасайсың, не мен сені тастайым деді ме? Жоқ, айтып отырмын. Онда неменеге бұл дүние қажет? Қауіпті аймақтан айналып өтуге болатын жағдайлар бар болса, ештеңе өзгермей, немденге айналып өтпеске одан? Или Алматы қаласында пеш таусылып қалды ма, торт жасайтын? Не болып қалды? Тек қана Айсажанның үйінде болды ма? Айсажан, тікелей сұрақ. Қандай ұстаным бар сенің отбасыңда? Какие есть принципы? Мы беспринципиальная семья. За семью отбасыма айтпай қояйын, мен жерде жүрген адам, білмеймін. Есть принцип жоқ. Жерде жүрсің бе, жүрмейсің бе? Бұл сұрақта кемсіту факторы жоқ. Қарапайым сұрақ, сенің өзіңнің, сенің отбасыңның қандай принциптері бар? Ештеңке жоқ біз. Өтірік айтпайсың. Мүмкін емес. Сенде принцип бар. Мен абыройсыз, намыссыз жігітпін. Жоқ, жамандама, сенде принцип бар. Өткенде Гүзел келді ғой, сол кезде айттың ғой, ақыры бала-шағасына көмектеспейтін болса, онымен мен араласпаймын, болды, бітті. Сол принцип, ол сен үшін принцип, түсініп тұрсың ба? Сен жалпы принцип деген не екенін білесің? Бәлкім бар шығар, сен оны анықтай алмай жүрген шығарсың. Білмеймін, шақырмыз. Мен өзім жақсы көретін адамға көмегімді көрсеттім. Жақсы. Мамам ба? Менде бір арам ой, бір лишний жоқ, ой болған жоқ. Жақсы көретін адамға мен көмектестім. Жүр, біздің үйіне пісіре аламыз деп күшті видео жасаймыз. И как раз мен атам үйде болғаннан кейін оны айтпай, атаммен таныстырдым. Өткенде у меня серьезные намерения к ней. Все. Онда Жанелді не үшін таныстырдың адамға? Тоже были серьезные намерения. Потом они... Чем отличие? Понял, что не люблю. Где гарантия, что не поймешь потом, что не любишь Медину? Ну, бізде өмірде гарантия. Жоқ, я? Жоқ, я? Айтшы, жоқ деші? Гарантия жоқ, я? Жоқ, я, Айсажан. Міне осы сөз керек маған. Ешқандай кепілдік жоқ, я? Может, ертең мен өліп қалам бұл жерде. Я, Медина, прикинь? Бірақ ажырасатын адамдар так-так ажырасады ғой, Күмісай, мынандай мәселе үшін ажырасып кеткен жоқ қой, басқа мәселемен ажырасып кетеді ғой. Иә, ол да бар. Есть проблема посерьезнее, поважнее, чем менің қызым, жақсы көретін қызым менің атаммен танысты. Не знаю, для меня ол 90% проблема. Сенің атаңның үйіне барды, сол мәселе. Атаңмен көшеде танысса, ресторанда танысса, мен уәде беремін, аузымды ашпайтын едім. Ресми бір таныстық болса, осы жаққа келіп атаңмен танысырсаң, ешкім ештеңе демейтін еді. Сенің әулетіңе тиесілі үйдің табалдырығын аттады ма? Осы мәселе. Және тура соны жасаған тағы бір қыз бар. Жанель есімі. Өзі қайда, сөзі қайда, қазір белгісіз. Саған сенді, махаббаттың құрбаны болам деді, дұрыс қой, е? Мына жерде құшақтасып сендерде қоштастыңдар, е, Медина? Және айтты, мен махаббатқа сенгенім үшін ұялмаймын деді. Ауыртпашылығын көтерем десем, көтеру керек болса көтерейін деді де кетті жобаны. Ұқсас емес пе? Сен де, е, махаббатқа сенгенің үшін бардың. Енді бір разница бар. Алдыңда прецедент тұр ғой, е? Бір айдың ішінде болған жағдай. Бірақ бұл жерде разница бар, Шахым Мырза. Деп айтасың сен. Мен ештеңе көріп тұрған жоқпын, ешқандай айырмашылық. Мен айттым. Бір айырмашылық. Жанель, Медина деген қыздардың есімдерінде ғана айырмашылық көрдім. Иә, мен Жанельге уәде берген жоқпын ештеңке. Мединаға уәде беріп отырмын. Сен уәделерді принципқа кетіп беріп тұрсың ғой, ерегесіп қасарысқаннан. Сен өзіңнен өзің шынайы ниетің болып, бір махаббат толқынында беріп жатқан жоқсың ол уәделерді. Сен нақты бізге ерегесіп беріп жатсың ол уәделерді.
Оған ертең өкініп қалуың мүмкін. Жүрегінде үлкен махаббат бар Мединаға. Дей келе бұл да адамның сипаттамасы сияқты. Сен үшін ыңғайсыз жағдай емес қой, бұл Медина. Норм. Жоқ, ыңғайсыз жағдай. Эфирдің басында да айтып кеттім ғой. Үйіне кірген дұрыс болған жоқ деп. Немеге кіресің? Түсінбедім, күштеп кіргізді ме, басқа орамал тақты ма, не болды? Түсінбедім. Негізі мен мынандай дүниеде, мен білетін өмірде адам қаламаған затты күштеп те жасалта алмайтын өмірде сияқтымыз, мен мысалы сенің уақытылы эфирге келгеніңді қалаймын. Бірақ қамтамасыз ете алмай жатырмын соны. Өйткені сен қаламайсың уақытылы келуге. Айсажанның үйіне кіргін келмеді ме, қалай кірдің? Түсінбедім. Алып қаштым. Я күштеп емес, өз аяғыммен кірдім ғой. Ақымақтығымның кесірі. Яғни кіруге болмайтынын қазір біліп отырсың ба? Жоқ, бұрындары білетін бе? Жоқ, бұрындары білетін. Енді білдім ғой. Амнезия болып қалдым ба? Не болды түсінбедім. Басыңнан ұрды ма? Не болды? Жақсы көреді мені, мен оған кіргіздім оны. Жақсы көреді ғой, дұрыс қой. Медина, сен ситуацияны. Ал енді айтыңдаршы, мысалы, кенже, міне, мынаған жауап берші мына сұраққа. Жанел сен үшін де бөлек есім емес, иә? Сенің де бір ұнатуларың болды. Мына жаққа шыққан кезде айтқаныңды көп адамдар түсінбеді, бірақ мен сол кездегі сенің мұңыңды түсіндім. Жанел мен үшін ерекше бір адам еді, әттең осындай сенімділігімен өзінің дәрежесін түсіріп алды. Менің көзімде болмаса да, енді мен оны ақтай алмаймын өзімнің отбасымның алдында. Дедің, е? Қанша оны жақсы көріп қасында болғым келсе де, енді мен ақтай алмаймын ол қызды. Тура сондай жағдайға енді Мединаны түсіру мүмкін. Ал енді Жанел түсті. Не істейді енді? Мынау бір өмірге жазалау үшін келген бір адам ба, Айсажан? Жоқ, өйткені... Және ол қыздармен не істеуіміз керек? Олай айтқан себебім, өйткені қазір жарайды, біздер мына жерде отырған қатысушылар бәріміз уақытша. Жарайды, біз айтамыз, айтамыз, ол кетеді. Бірақ сен, жарайды, сенімді бол, ертең күні Айсажанға тұрмысқа шығасың, бірақ туысқандар мәңгілік. Егер де Айсажанмен сен мәңгілік болсаң, ертең туған туыстарыңмен бірге жиналған кезде, қандай туысқандарым жаман бетке басады? Менің туысқандарым ондай емес. Мен туысқандарым мен Медина любой жерде туысқандарымды ешкім айтып жатқан жоқ. Мединаның анасы әкесінің қарындасымен ұрысып қалуы мүмкін. Сол кезде ол айтады, міне сен осындай қызды үйреткен, тәрбиелеген демей ме? Дейді ғой. Не істеп қойды ол соншама? Жам адамды өлтіріп ұстаған жоқ қой бұл. Деп енді сен болмайсың ол жерде. Қонақ шыққан жоқ, ішіп алып түнгі клубтан шыққан жоқ, жай ғана менің атаммен танысты. Сенің атамның үйіне кірді. Е, атамның үйіне кірді. Онда былай қойықшы сұрақты. Осыдан қанша кетті, қанша болды Жанел жобадан шыққалы? Бір аптадан асты. Бір аптадан бері менің жеке парақшама, бір болайықтың жеке парақшасына, жобасы ойлап отырым қатысушылардың жеке парақшаларына, бірақ қана, бір сарында ғана хаттамалар келеді. Жанелді не үшін шығардыңыз? Жанел неге кінәлі? Жанел неге кінәлі? Неге Айсажан кетпейді? Неге мына екеуі отырып кәдімгі білгенін істеу керек? Жанелді неге жазалау керек? Тағы да сол сияқты дүниелер. Жарайды, эфирге де тура сол пікірді ұстанып отырған бір көрерменді байланысқа алуды ұйғардық. Қазір сұрайық, кім кінәлі, кім емес. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Иә, бір болайық студиясының тікелей эфиріндесіз, дауысыңыз естіліп жатыр. Өтініш, бізді телефон тұтқасынан тыңдаңыз, теледидардан емес. Аха, мен специально осы әңгімені айту үшін телевизорды өшіріп тастап сіздерге звондап отырмын. Керемет, таныстыра кетсеңіз өзіңізді. Менің есімім Жұлдыз. Мен Жанелдің апасы емесмін, тәтесі емесмін, туысқан емесмін. Мен Жанелді өмірде көрмегенмін де, осы көрермен ретінде Жанелдің қолдаушыларының атынан қазір сіздерге звондап отырмын. Міне, жақсы, өте жақсы болды сіздің хабарласқаныңыз, өйткені қолдаушылар, Жанелдің қолдаушылары және жанкүйерлері бізге кәдімгідей талай пікірлер жазады, неге Жанел жобадан кетті деп. Сол пікірлердің шет жағасын сізде айтып берсеңіз. Бәріміз білеміз, қазір мені бөлмей тыңдасаңыздар екен. Бөлмейміз. Дауыс үзіліп кететін сияқты болып тұр. Сол себепті айтып қалсам екен. Бәріміз білеміз, Жанел шартты қабылдап кетті, иә? Жобадан кәдімгідей өз еркімен шартты қабылдап кетті. А бірақ ол әшінен-әшінен отырған Айсажанға, вот, Айсажан, мен саған сенемін да, сен үшін жобадан кетемін деп айтпайды ғой. А ол не деген Жанелді сендіру үшін, не деген сөздер айтты, не деген әрекеттер жасады. Біздің өзіміз эфирде көргеніміз, на колене отырып, төрт тілде признание жасап, ойбай, Жанел, доверьте мне деген кезінде, не только 19 жастағы Жанел, сыртта эфирден қарап отырған 40 жастағы біздер сен болған. Ал енді
сіздер просто представьте, 4 сағаттың, какой-то бір 2 сағатында жанелге солай признание жасаған адам, эфирден шыққаннан кейін қанша сағат бар, сол сағаттарда жанелге не айтпады, не айтып сендірмеді. И бұндай, дәл қазір, енді білмей, Мединаның ол, конечно, өзін таңдауы, біз оған іштеңе айта алмаймыз, бірақ та біздің қоғамда ішіміз ашитын нәрсе, ол әділетсіз деп айтып жатқан нәрсеміз, неге всегда қыздар кінәлі? Я білем, мынаяқта қатысушыларды айтады, біз Жанель, сен ақмақсың, сен тупаясың деп Еркебұлан сияқтылар айтады, неге сен сенесің деп, ал сендірген Айсажанға ешқайсың іштен айта алмайсыңдар ма? Кәм әділетсіздік қайда? Неге ол сол өзінің сөзіне сенімсіз болса, неге ол қызды сендіреді? А, вот осындай именно Айсажан сияқты жігіттер өте көп. И бізде өкінішке орай, қоғамда всегда қыздар кінәлі болады. Қыз кінәлі, потому что ақмақ, қыз кінәлі, потому что сенді. Ал сендірген жігіт, почему-то ештеңеге кінәсіз болады. Ертесіне хоп, ауыз кетіп, басқа сол әңгімен айтып отыра береді. А почему-то екінші қызда сол әңгімеге сеніп отыра береді. Сосын, жалпы негізі, не үшін біз Жанелдің эфирге қайтқанын қалаймыз? Біріншіден дәл осы жерде, міне, уже бірінші фактынан бұл жерде әділетсіздік. Кете ме, онда Айсажан да бірге кетсін, потому что ол сендірді. Ал екіншіден, білесіздер, қоғамда ондай қыздар көп, өте көп, ондай жігіттер көп, ондай сендіріп жатқан жігіттер көп, сеніп жатқан қыздар көп. Именно сол сеніп жатқан қыздарға, қазір сіздердің программаларыңызды бүкіл Қазақстан көріп отқандықтан, дәл сол Жанель сияқты жүрегі жараланып отырған қыз көрген кезде, Жанельдің просто так жобадан шығып баратқанын, бір жігітке сенді, ол жігіт хоп, ертесіне емес, қазір мен оны айтам, дәл сол жерде отырып, Жанелдің көзінше хотя бы сыйластық танытып, Жанель таңсықты тоқтатайық деп Жанельді орнына отырғызып, или редакцияға барып, өтініш жасап, Жанель мен кінәлім ғой, Жанельді алып қалыңыздаршы деп айтпай, бір күн бұрын Медина екеуі, Мединаның туған күнінде екеуі құшақтасып, достасып алады, и ертесіне ортада отырып, Медина, мен сені жақсы көреді екем, Айсажан, қайда сыйластық? Хотя бы қызды, таңсығыңды тоқтатып, орнына отырғызып, содан кейін барып, Мединамен не істесең, ол істес болмайтын беді. Қыз итак сен үшін жобадан шығып кетуге, уже бір қадам алдында тұрған, итак қызым жүрегін жараладың. И до конца оны добить етуін керек беді. Жоқ, Мединаны жақсы көремін деп, сол жерде отырып. Или Медина айтты ма саған, сол, мен маған Жанелдің көзінше признание жаса, мен сосын саған келісем деп айтты ма. Сол именно Жанель сияқты сынып отырған қыздарға одан сайын үмітін үзіп, өмір деген осындай әділетсіз екен ғой, осындай жігіттер бәрібір жеңіп кетеді екен ғой деген андай үмітінің үзілген сияқты сезім берілді деп ойлаймын Жанельдің кетуі. Бұл екіншіден. Үшіншіден, вот егер шарт бағдарлама әділ болса, шарт қойылу бәрі әділ болса, онда бағдарламаның негізінде, иә, жалпы бағдарламаның шарты бойынша таныстық, жұптық эфирде басталды ма, эфирде аяқталу керек. Дұрыс қой? Онда неге бұлар сыртта Жанелге ұрсып-ұрсып сыртта Аннамен билейді екен, одан кейін ұрсып қалады екен, сөйтеткенде сол күні түнде барып Мединаның туған күнімен құшақтап тұрып, құттықтап видеоларын салады екен, и ертесіне шығады екен дағыны. Сол ортада отырып Жанельмен таныстықты, хотя жұптықты тоқтатпай тұрып, ол барады екен да, Медина, мен сені жақсы көремін. Ну, молодец, жақсы көріп қарсың, Медина да жақсы көріп, біз сендерге қарсылығым жоқ, бақытты болыңдар. Бірақ бұл адамгершілік па, сол жерде отырып, сен хотя бы таныстықты тоқтатпай.